Зорлық-зомбылыққа қарсы белсенділіктің 16 күні осы тақырыпта республикалық акция басталды. Оған оралдықтар да өз үлесін қосылды. Бүгін отбасы әлеуметтік орталығында семинар-тренинг өтті. Шараға қала мектептерінің психолог, әлеуметтік педагог мамандары қатысты. Жыл басталғалы қалада тұрмыстық зорлық-зомбылық бойынша 9 қылмыс тіркелген, соның ішінде адамның денсаулығына қасақана зиян келтіру, кісі өлтіру деректері бар. Әлімжеттік көрген әйелдерге қатысты 1300 қорғау нұсқамасы шығарылған, оны бұзған 42 азаматқа хаттама толтырылып сотқа жолданыпты. Мамандардың айтуынша, күйеулеріне зардап шегетін әйелдердің көбі үнсіз қалатын көрінеді. Жолдасына қатысты жаңағы денсаулығына зиян келтіру, немесе айқашу шығару, оқтау, балағаттау деген сияқты. Жаңағы тыныштығын бұзу сияқты жаңағы қоңыраулар шалды. Сол бойынша жаңағы учаскелік полиция инспекторлары барып аймақ бойынша жаңағы шалынған қоңырау бойынша қызмет көрсетеді. Отбасында қандай да бір зорлық-зомбылыққа ұшырасаңыз, бізге хабарласыңыз. Орал қаласы полиция басқармасы әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау жөніндегі инспектор. Жаңағы біздің телефон номерлеріміз 8771-595-0554. Отбасы орталығын бұйыл отағасынан әлімжеттік көрген 80 әйел паналаған. Тағдыр тәлкегіне түскен нәзік жандылармен психолог, әлеуметтік маман жұмыс істейді. Медициналық көмек көрсетілген соң қоғамға қайта сіңісіп кетуіне бар жағдай жасалады. Қыз келіншектердің мұндай жағдайға тап болуының себептері де әртүрлі екенін айтады мамандар. Бұрын көп жағдайда ішімдік пен әлеуметтік жағдайдың кесірінен отбасының шырқы бұзылса, қазір басқаша дейді. Сонымен қатар жаңа өте соңғы жылдарда өте жақсы тұратын, өте жаңа тұрмыстары өте жоғары, бірнеше үйлері бар, машиналары бар, бірақ та деген жаңағыдай сондай үйге келгеннен кейін есік жабылғаннан кейін осындай агрессор болады. Енді ол деген агрессор ғой деп, да ол деген жаңағы қол көтереді ғой, я болмаса бір қысымшылық жасайды ғой деп, ол кісіге, ол ер адамға да көмек керек. Міндетті түрде көмек керек, оған психологиялық көмек керек. Ажырасып кетеді да, бұл ажырасып кетеді. Бір жыл, екі жыл дейік, ана жас ер адам үйленеді. Үйленеген кейін біздер деген қоғамда тағы бір зорлық-зомбылық құрбаны болады. Қазіргі уақытта зорлық-зомбылыққа қарсы белсенділіктің 16 күні акциясы аясында түрлі шаралар ұйымдастырылуда. Бүгінгі жиында қала мектептерінің психолог, әлеуметтік педагог мамандарына кеңес берілді. Баланың көңілге, сабаққа көңілге түсіп келсе, әрине ол баламен сөйлесеміз, не болып қандай жағдай. Енді біз ауылдық тұрғыда тұрғасын, біз әр отбасын бұлай біліп отырамыз. Осы отбасы, мысалы өзіміздегі мектепшілік бақылауда тұрған отбасы болса, оның баланың көңілге қандай болса, қараймыз, уже білеміз, может, мамасы бүгін ішіп келген болар, үйде сондай жағдай болып жатқан болар деп инспекторға міндетті хабарласып, тұрғылықты жердің участковый бар, бірлесіп үйге барып, ахуалын біліп қарап тұрамыз. Өмір өткелінде қиындыққа тап болған әйелдерді дағдарыс орталығы қабылдауға дайын. Тәулік бойы қоңырау шалып, тегін психологиялық заңгерлік көмек алуға болады. Ажар Гүләлиева, Ербол Меңдіғалиев, Қалбек Ақырап, Ақжайық ақпарат.